8 январ күні Қорақалпақстанда дақшатли қотылик юз берді. Бош прокуратура матбуат хизматының хабар берішчі, эр хотыны, 2 яшар қызыны ва ахыры узыны олдырген. Қотылик Ямударио туманда садыр етілді. Мазкур холат юзастан туман прокуратурасы томондан жинаят іш қозғатылып, тергеу харакетлері олып барылмоқты. 1993 жыл туылған бұхара, өзінің ижарада жасап отқан үйінің қоймаған азында, мойнынан жіппенен асылған қалды, өлденесі табылған. Бұрыннан тысқары оның өмірлік жолдасы бет һәм мойын сүйектерінің кесуші предметпенен кесілген қалда өлденесі табылған. Һәм сондай ақ 2017 жылы туылған жасөспірім қызының мойнынан буылған қалда өлденесі табылған. Бұл халат бойынша Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасы тарапынан 97-ші жинаят кодексінің 97-ші статьясы 2-ші бөлімі А бабымен жинаят қозғатылып, әзіргінде дәсіліп тергеу әрекетлері алып барылмақта. Лекин айла шу вақт кече нотинч айла сифатыда ройхатке алынмаген. Хозада Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасы томонидан дастлабки тергеу харакетлари бошлаб юборилган. Амина Қурбониязова, Азамат Мирзабеков, Қарақалпақстан, Ёшлар.